Әйелдердің зейнет жасы 58 жасқа дейін төмендейді. Министрлік желіде таралған ақпаратқа түсініктеме берді. Мессенджерлер мен әлеуметтік желілерде Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап әйелдердің зейнетке шығу жасы 58 жасқа дейін төмендейді деген ақпарат таралды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ақпараттың шындыққа жанаспайтынын хабарлады. Әйелдердің зейнетке шығуының заңнамамен белгіленген жасы халықаралық және отандық сарапшылар жүргізген зерттеулер нәтижелері мен ұзақ мерзімді актуарлық болжамдарға негізделген. Халықаралық практикаға және әлемдегі қалыптасып отырған экономикалық және демографиялық жағдайға сәйкес келетін естеріңізге саламыз. Бекітілген жас мөлшері базалық және ынтымақты зейнетақыны және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін төлемдерді ескере отырып, қазақстандықтар құрметті демалысқа шыққаннан кейін тиісті зейнетақы төлемдерін қалыптастыру қажеттілігімен негізделген. Бұл ретте ынтымақты зейнетақы жүйесі біртіндеп қысқаруда. Өйткені оларды тағайындау кезінде 98 жылғы 1 қаңтарға дейін, яғни жинақтаушы жүйе енгізілгенге дейін әзірленген еңбек өтілі ескеріледі. Осыған байланысты міндетті зейнетақы жарналары есебінен қалыптастырылатын жинақтаушы зейнетақының рөлі артады. Зейнетақы жарналарын аудару кезеңі мен мөлшері неғұрлым көп болса, ол соған сәйкес жоғары болады делінген ресми хабарламада. Ынтымақты еңбек өтілі жоқ және бүгінгіде жинақтаушы зейнетақы жүйесіне қалыптаспайтын қазақстандықтар үшін 50+ жасында ерте зейнетке шығу лайықты төлемдерді қамтамасыз етпейді. Сонымен қатар қолданыстағы заңнамаға сәйкес азаматтарға зейнеткерлікке ерте шығу құқығы беріледі. Осылайша бірыңғай жиынтық зейнетақы қорда зейнетақы жинақтары 55 жасқа ерлер және 52,5 жасқа әйелдер толғанда жеткілікті болған кезде қазақстандықтар зейнетақы аннуитетін рәсімдей алады. Зейнетақы жасына жеткенге дейін зейнетақы жинақтарынан зейнетақы төлемдерін алу құқығы 2021 жылдан бастап бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры салымшыларының кейінгіге қалдырылған зейнетақы аннуитеті шартын жасасу мүмкіндігі бар. Яғни әйелдер оны 42,5 жаста, ерлер 45 жаста жасай алады. Бұл ретте сақтандыру ұйымынан төлемдер тиісінше 52,5 және 55 жаста жүзеге асырыла бастайды. Зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін азаматтар зейнетақы аннуитетін 40 жастан пайдалана алады. Бұл ретте осындай шарттар бойынша төлемдер 50 жастан басталады. 2022 жылы Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің деректері бойынша ерлер үшін жедел зейнетақы аннуитетінің құны 7,1 миллион теңге, әйелдер үшін 9,5 миллион теңге, ерлер үшін кейінгіге қалдырылған зейнетақы аннуитетінің құны 6,5 миллион теңге, әйелдер үшін 8,1 миллион теңге. Азаматтардан фейктерге назар аудармауды және ақпаратты тек ресми дерек көздерден пайдалануды сұраймыз. Естеріңізге сала кетейік, жалған ақпарат тарату заң бойынша жазаланады.